Ассалаумағалейкум. Электронды биржа арқылы жұмысқа тұрып, электронды келісім шарт бекітудің тиімділігіне де. Біз бүгінгі бағдарламада еңбек ресурстарын дамыту орталығының президенті Ербол Оспановпен сұхбаттасатын боламыз. Ассалаумағалейкум. Саламатсыз ба? Аты жөнім Дархан Абдохит, кабинеттер бағдарламасы. Өзіңіз білесіз, биылдан бастап бірыңғай жиынтық төлем енгізілді. Халық тарапынан белсенділік бар ма? Сіз нені байқап жүрсіз? Бүгінгі таңда шамамен 60 мыңға жуық азамат бірыңғай жиынтық төлем төледі. Бірінші қаңтардан бастап осы күнге дейін. Ол дегеніміз не? Ол бірінші кезекте бүгінгі таңда бейресми, неформалды түрде жұмыс істеп жатқан азаматтардың өздерінің кәсіптік жұмыстарын тіркеусіз ресми түрге ауыстыру. Және де екінші жағы бар, ол сол азаматтардың өздерінің әлеуметтік сақтандыру бойынша өздерінің келешекте жұмыстарын жақсарту болып саналады. Есептейтін болсақ, ол жерге медициналық сақтандыру кіреді, әлеуметтік сақтандыру кіреді, бірыңғай зейнетақы қоры кіреді және де үкіметке 10% ретінде салық төленеді. Өзіне жұмыспен қамтылғандардың саны 2,700,000 адам тұғын. Сіздердің есептеуіңіз бойынша, бастапқы есептеу бойынша, осы өзіне жұмыспен қамтылғандардың қанша пайызы бірыңғай төлем төлеу керек еді? Сол меже қаншалықты қазіргі таңда дұрыс орындалып жатыр? Бірінші қаңтарда 18 жылы жаңа 2,700,000 азамат болған, бейресми жұмыс істеп жатқан, жаңа болмаса әлеуметтік статус жоқ азаматтар. Қазіргі таңда 1,700,000 азамат қалды оның ішінен. Соның ішінде біздің есептеуіміз бойынша 500,000-ға жуық азамат бірыңғай жинақтық төлем төлейді деп ойлап отырмыз. Олардың ішінде жаңа бірінші кезекте жеке тұлғаларға қызмет көрсету түрлері. Соның ішінде жүргізуші, қарауылдар болуы мүмкін әртүрлі, үй жұмысын істейтін азаматтар болуы мүмкін, сол азаматтар. 19 жылға біздің шамамен 350,000-ға жеткізуіміз керек, 20 жылға 500,000-ға дейін жету керек. Бұндай төлеген азамат өзінің кәсібін ресми түрге ауыстырады. Екіншіден өзінің әлеуметтік тәуекелдерден қорғайды. Бірінші, ол әлеуметтік тәуекелдер мысалы жаңа медициналық сақтандыру, келген азамат төлем төлеген Қазақстанның кез келген медициналық мекемесінде кез келген көлемдегі медициналық қызметті ала алады. Мысалы, жоғары технологиялық операциялар болуы мүмкін, жоғары технологиялық диагностикалар болуы мүмкін. Мысалы, осы жаңадай әртүрлі медициналық қызметтер бар, бүгінгі таңда кейбір азаматтар қалтасынан төлеп қызмет алатын. Сол қызметтердің бәрі азаматтарға тегін болады. Ал талапты орындамаған жағдайда қандай да бір шектеулер қойылады, дұрыс қой? Талапты орындамаған жағдайда азаматтар өз қалтасынан төлеуге тура келеді. Егер жаңа зейнетақы бойынша, мысалы, азамат келешекте зейнетақы жасына келіп, зейнетақы шығатын жағдай болатын болса, бұл төлемдердің әр айы оның жұмыс стаж болып есептелінеді. Мысалы, азаматтары бар, бүгін таңда Совет өкімет кезінде жұмыс істеген, сосын жұмыссыз қалды. Қазір өздері бірі өзін-өзі қамтып бизнеспен айналысып жатыр, жер ауыл шаруашылығында айналысып жатыр. Олар еш жерде зейнетақы қорына ешқандай төлемдер жасамайды. Кейін пенсияға шыққан кезде стаж аз болып қалады. Соған қарай олардың зейнетақы мөлшері аз болып қалуы мүмкін. Сол кісілерге жаңағы ай сайын төлемін жасап отса, ертең стаж болып есептеліп, зейнетақының көлеміне жаңа тікелей әсер етеді. Электронды еңбек биржасы бар, бұған қомақты қаржы жұмсалды. Қазіргі таңда биржа қаншалықты тиімді жұмыс істеп отыр? Сол шығындалған ақша қаншалықты тиімді өтелді? Мысалы, бүгінгі таңға дейін 500,000-нан асық адам жұмысқа орналастырды. Оның 500,000-нің 380,000 адамы тұрақты жұмысқа орналасты. Ол дегеніміз әрбір азаматтың арқасында жанұяның тағдыры дейді ғой. Мысалы, бір адам жұмысқа орналаса, ол үйге кіретін кіріс, ол үйдің әлеуметтік жағдайы жоғарылау деген. Және де жаңағыда әлеуметтік өзінің қорғау келешекте. Одан басқа жұмыс берушілерге бүгінгі таңда біздің электрондық биржада 100,000-нан асық жұмыс беруші тіркелген. Ол дегеніміз өзіне ыңғайлы, өзіне керек азаматтарды жұмысқа ала алады. Оның жаңа сапасын көре алады.
запасын тексерілады. Онлайн олармен шақырып, жұмыс орнына шақырмастан, онлайн конференция арқылы сөйлесе алады. Қандай азамат, қандай оның квалификациясы бар, қандай білімі бар екен. Оның бәрі оңтайландыру болсаң алады. Және де азаматтарға да бір жағынан оңай. Мысалы, биржаға кіріп, кез келген жұмыс беруші вакансия ілсе, омен онлайн сөйлесіп, телефон арқылы сөйлесіп, кез келген ақпаратты алып, жұмыс өзіне ұнайтын, өзіне сай келетін жұмыс орнын таба алады. Екінші, бүгінгі таңда біз жұмыс берушілермен жұмыс іздеушілер емес, сонымен қатар жеке агенттер бар, азаматтар жұмысқа орналастыратын. Сол агенттермен бірлесіп жұмыс істеп жатырмыз. Біздің порталда бүгінгі күні 51 жеке агенттік тіркелген. Соның ішінде 15 келісімшарт қойылды бүгінгі жұмыс. Олар өкіметпен бірге, өкіметтік жұмыспен қамту орталығымен бірге бірдей азаматтарды жұмысқа орналастыру құқығы бар. Ақпараттық жүйеге түсетін сұраныстарды есепке алсақ, соларға қарап талдау жасасақ, қазіргі таңда жұмыс берушілер көбіне көп қандай мамандарды іздейді, ал адамдардың өзі көбіне көп қандай жұмыстарды іздейді? Ақпараттық жүйе вакансия болсын, резюме болсын, үш категорияға бөледі. Бірінші категория бұл дегеніміз, мысалы, мектептік жалпы білімі бар азаматтар, бірақ жоғары білімі және арнайы орта техникалық білімі жоқ азаматтар. Қарап айтсақ, квалификациясы төмен азаматтар, квалификациясы жоқ азаматтар. Мектепті бітірді, оқу орнына түспеді, бірақ жұмыс іздеу керек. Сол категория. Екіншісі, жалпы орта техникалық білімі бар. Колледж бітірген, жаңағыдай оқу орталықтарын бітірген, үшіншісі жоғары білім азаматтар. Үш категорияға бөлеміз. Соның ішінде үш категорияға бөлетін болсақ, бірінші ең былай айтқанда топ мамандықтар дейтін болсақ, бірінші кезекте жүргізуші іздейді өте көп. Жаңаса охранкиді қарауыл іздейді, болмаса үйде жаңағыдай бала күтіміне қарайтын азаматтарды іздейді. Ал егер орта техникалық білімі бар азаматтар қарайтын болса, олар жаңа медсестра, дәнекерлеуші, сварщик, жаңада монтажник дейді, құрылыспен айналасын, сондай мамандар. Егер жоғары білімі бар азаматтар іздейтін болса, оның жаңа бірінші кезекте IT мамандар, медициналық мамандықтар, мысалы врачтар болуы мүмкін, бухгалтерлерде сұраныс бар, мұғалімдерге сұраныс бар, репетиторларға сұраныс бар. Олардың бәрі топ 10-ға кіретін бүгінгі таңда мамандықтар. Оның бәрі біздің порталда арнайы бөлім бар, аналитика деген. Сол жерде ақпараттардың бәрін жаңа квартал сайын анализ жасап жаңартып отырамыз. Ендігі жылдан бастап электронды келісімшарттар енгізіледі. Бұл жүйенің толық жұмыс істеуіне сіздер дайынсыздар ма? 18 жылы ол проекті пилот ретінде біз бастадық. Техникалық жағынан біздің ақпараттық жүйелер дайын. Бүгін 11 мың жұмыс беруші мекеме тіркелген онда. Және де 500 мыңнан асық, 501 мың келісімшарт, еңбек келісімшарт бүгінде біздің ақпараттық жүйе тіркелген пилоттық режимде. Енді біз заңнаманың қабылдауын күтіп отырмыз. Егер заң қабылданса, жұмыс берушілермен және басқа да ассоциациялармен бірлесіп, интеграция жасап, барлық бүгін келісімшарттардың бәрін мемлекеттік тіркеуге алу. Ал егер заң қабылданатын болса, бұл бәріне ортақ міндет бола ма? Әлде әркімнің қалауы бойынша? Екі түрлі болады. Егер ақпараттық жүйе біздің ақпараттық жүйемен интеграция жасалған болса, автоматты түрде беріледі. Ол жұмыс берушінің ешқандай ресурсы да кетпейді, оған ештеңе кетпейді. Кадрлық ақпараттық жүйесі жұмыс берушінің автоматты түрде ақпараттарды біздің базаға жіберетін болады. Екінші бағыты, бұл мысалы әртүрлі бүгін ТО-лар бар, жаңа кішкентай ИП-лар бар, олардың ақпараттық жүйелері жоқ. Оларға біз жаңа еңбек биржасы арқылы функционал жасап қойғанбыз, келеге кезген азамат өзі тіркеп келісімшарттарды жүргізе алады. 19 жылғы біздің жаңағы жоспар бойынша барлық жұмыс беруші өзінің келісімшарттарын тіркеу керек болады. Уақытыңызды бөліп бізге сұхбат бергеніңізге алғыс айтамыз. Алдағы жұмысыңызға табыс тілеймін. Сізге де көп рахмет. Сау болыңыз.